Мәжіліс төрағасы мен депутаттары Мажарстан мемлекеттік жиналысының төрағасы Ласло Көвердің шақыртуымен Венгрияға барды. Онда қос елдің парламент басшылары ынтымақтастық туралы келісімге қол қойды. Сапар барысында делегация мүшелері Мажар басшысы Тамаш Шуйокпен де арнайы кездесті. Ерлан Қошанов орталық Еуропадағы бауырлас халық Мажар еліне ерекше ықыласпен келіп отырғанын айтып, Қазақстан президентінің жолдаған сәлемін жеткізді. Сондай-ақ Қарсақ қаласының тұрғындарымен де тілдесіп жүздесті.